Енді келесі группа ол мастерская группа. Мінекей қарасаңыздар, бізде компаниядағы ең керемет званиялардың бірі ол мастер званиясынан басталады. Мастер званиясы дегеніміз соған барлығы ұмтылу керек. Мастерді 2 жолмен жасайсыздар. Ол 12.500 товарооборотпен және 20.000 товарооборотпен. 12.500 товарооборотпен егер сіз мастер ашатын болсаңыз, сізде 4 директорская ветка болу керек. Одан бөлек 500 балл отрыв, жаңа бағана айтып кеткендегідей. Мінекей 4 директорская ветка, 16 директор структурадан. Ол дегеніміз уже сіздің барлық астыңыздағы директорлар есептеліне береді сізге звание ашу үшін. Қараңыздаршы, қандай керемет. Сіздің командаңызда уже 16 директор доходта отырады деген сөз, сіз мастер болған кезде. Енді қараңыз, мына 12.500 товарооборотпен сіз мастер званиясына шыққан кезде сіз бірінші поколениядан аласыз 11%, 1%тен қосылады 9, 6, 6, 6 и бесконечный глубинаға дейін сіз 1% аласыз. Қандай керемет, е? Енді қараңыз, 20.000 товарооборотпен шыққан кезде компания сізге сіздің мына жердегі 12.500 товарооборотпен сіз шыққан кезде сіздің айлығыңыз примерно шығады 500.000, 600.000 теңге көлемінде. Өте жақсы, өте керемет айлық. Ал 20.000 товарооборотпен шыққан кезде сіз компаниядан аласыз автобонус 13.750.000 теңге. Бұның компания, сіз, например, бірінші ай мастер 20 болдыңыз, М20, мінекей М20 болдыңыз бірінші айда, плюс 5 ай сіз оны ұстайсыз, 5 айдан кейін компания сізге мына бонус привилегияның 20%-ын сізге береді. Сіз оған барып салоннан автобонус, машина алып, оформить етсеңіз болады өз атыңызға, первоначалкасын салып, қалған 80%-ын компания 3 жылға бөліп тастайды. Ай сайын сонда сізге шығып отырады. Тек қана бонус привилегия примерно 300.000 теңге көлемінде сіз компаниядан просто жай бонус аласыз, жақсы жұмыс жасағаныңыз үшін. Ал сіздер мастер 20 болған кезде уже сізде бұл жерде айлық 1 миллионнан басталады. Қараңыздаршы, өте керемет. Айдың 25 күні сіз бонус привилегияңызды аласыз, ал айлығыңызды бұдан бөлек 16 күні алып отырасыз. Енді қараңыз, тек қана автобонус емес, бұл жерде недвижимость алуға болады. Мастер 20-тағылар еще мастерские каникулы деген бар, шетелге тегін саяхат. Неге? Өте керемет компанияның мүмкіндігі.